Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксел қолының WORKBOOK-ын талқылайтын боламыз. Яғни 3-ші бөлім values тақырыбы құндылықтар. Ендеше тапсырмаларды бастаймыз. Бірінші жаттығу exercise 1 page 20. Яғни 20-ші бет. Look at Bob's family tree and choose the correct word дейді. Яғни Бобтың отбасылық ағашына қара және оның астындағы тапсырманы орында дейді. Бұл жерде Боб дегеніміз мынау. Бобтың ата-анасы Джон мен Лаура, оның ата-анасының ағасы мен әйелі Марк пен Сью, оның балалары Стелла мен Крис, және де Бобтың ата-әжесі Сэм мен Анна екен. Енді астында жаттығу бар бізде. Sam's Bob's granddad. Сэм ол Бобтың атасы дейді. Келесі Laura is John's wife. Лаура ол Джонның әйелі дейді. Mark is Laura's brother. Марк Лаураның ағасы дейді. Келесі Stella is Bob's cousin. Stella ол Бобтың кузина дейді. Келесі Sue is Bob's aunt. Sue Бобтың әпкесі дейді. Туысқан әпкесі болып келеді. Келесі John is Stella's uncle. Anna is Bob's grandma. Анна Бобтың әжесі дейді. Келесі Sam is Mark's dad. Sam ол Марктың әкесі дейді. Sam Марктың әкесі. Келесі осылай бірінші жаттығуды орындаймыз. Келесі бізде екінші жаттығу exercise 2. Look at the family tree in exercise 1. Бірінші жаттығуда отбасылық ағашқа қара дейді. Complete the sentences. Бос орындарды толықтыр дейді. Ендеше орындаймыз. Бірінші John is Bob's dad дейді. John is Bob's dad. John Бобтың әкесі дейді. Келесі екінші Laura is Stella's aunt. Келесі Sue is Stella's mom. Chris is Stella's brother. Chris is Bob's cousin. Sam is Laura's dad. Anne is Stella's grandma. John is Stella's uncle. Laura is Stella's aunt. Stella is John's niece. Chris is Mark and Sue's son. Келесі Anne is John's mother-in-law. Sam is John's father-in-law. Sue is Mark's wife and John is Laura's husband. Бұл жерде бір-бірінің туысқандығын анықтауымыз керек болатын. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. Complete the pairs дейді. Жұптарын тап дейді. Екінші жаттығуды жазып аламыз. Жазып алсақ, үшінші жаттығуға назар аударамыз. Бірінші dad дейді. Әке, мам, ана, яғни жұптары. Әке мен анaya жұптық сөздер табуымыз керек. Келесі daughter қызы, son баласы болады. Келесі cousin, sister, brother, және uncle, aunt, grandma, granddad болады. Осы сөздерді бос орындарға жазып аламыз. Келесі бізде 21-ші бет. Төртінші жаттығу. Exercise 4. Read about сәуле. Сәуле туралы оқы дейді. Use the words below to complete the letter. Яғни хаттағы бос орындарды мына сөздермен толықтыруымыз керек. Бұл жерде бірінші аударып былай. Husband дегеніміз күйеуі, cousin, daughter дегеніміз қызы, mom анасы, granddad атасы, brother ағасы, dad әкесі, aunt дегеніміз туысқаны, grandma дегеніміз әжесі, family дегеніміз отбасы деген сөз. Енді бірінші I'm Сәуле and I'm 11 years old. Мен Сәуле, менің жасым 11-де дейді. I have a big family. Менің үлкен отбасым бар дейді. My mom is Айша. Менің анам Айша дейді. She is 40 years old and very friendly and kind. Ол 40 жаста және сондай дружелюбная, досшыл дейді, және де өте мейірімді дейді. She can speak 3 languages, English, Russian and French. Ол 3 тілде сөйлей алады, ағылшын, ресей және француз тілдерінде сөйлей алады дейді. Ағылшын, орыс, француз тілдерінде. Азамат is my dad. Азамат ол менің әкем дейді. He is 45 and a lovely person.
Ол 45 жаста дейді. My granddad is Нұрлан. Менің атам Нұрлан дейді. He is 78 and very funny. Ол 78 жаста және сондай көңілді адам дейді. He is my mother's father. Ол менің анамның әкесі дейді. Zara is my grandma. Зере ол менің әжем дейді. She is 76 and she is a wonderful lady. Ол 76 жаста дейді және де ол сондай керемет әйел дейді. Asghar is my little brother. Асқар ол менің кішкентай інім дейді. He is 5 years old and very clever. Ол 5 жаста және ол өте ақылды дейді. My aunt Dina is my father's sister. Менің әпкем Дина ол менің әкемнің әпкесі дейді. Her husband Гүл дейді. Оның her husband Алишер is a famous pianist. Ол оның күйеуі Алишер дейді. Ол сондай атақты пианист дейді. Their daughter Гүл is 6 years old and she is my favorite cousin. Оның қыздары Гүл дейді. Ол 6 жаста дейді және ол менің сүйікті кузинім дейді. Және де have you got a big family? Сенің үлкен отбасың бар ма дейді. Please send me a picture. Маған суретін жолдашы дейді. Суретін жіберші дейді. Немесе take care іңкәр дейді. Іңкәрден сәлем дейді. Осы сөздерді жазып аламыз. Келесі бізде бей тапсырмасы, яғни 4-ші жаттығудың бей тапсырмасы. Read the letter again. Қайтадан хатты оқы дейді. And answer the questions. Және сұрақтарға жауап бер дейді. Бірінші, who Сәуле? Сәуле деген кім? She is Dina's nice. Who's Нұрлан? Нұрлан деген кім дейді. He is Азамат's father-in-law. Ол Азаматтың қайын атасы дейді. Who is Зере? Зере деген кім дейді. She is Азамат's mother-in-law. Азаматтың қайын енесі дейді. Келесі 4-ші. Who is Айша? Айша деген кім дейді. She is Азамат's wife. Азаматтың әйелі дейді. Who is Алишер? Алишер деген кім дейді. He is Сәуле's uncle. Who is Асқар? Асқар деген кім? He is Алишер and Dina's nephew. Деп осы сөздерді жазып аламыз, оқушылар. Келесі бізде 5-ші жаттығу. Exercise 5. Біз мына жерде дұрыс тесті орындауымыз керек. Бірінші, Karen is very funny. Karen ол сондай көңілді дейді. She makes everyone laugh дейді. Paul never says please and thank you. Paul ешқашанда өтініш және рахмет деген сөзді айтпайды дейді. He is so rude. My grandma is very polite. She always says hello to their neighbors. Mark is very weak. He cannot carry heavy things. Келесі 5-ші. Philippa is very clever. She is the best student in my class. Maria is also silly sometimes. She acts like a child. Little Joseph is such a quiet baby. He never cries. Why are you always so serious? You never laugh or smile. George can carry your suitcase. He is very strong. My sister is very noisy. She plays loud music and talks on the phone all day. Яғни тестті осылай орындаймыз, оқушылар. Келесі, what's your best friend like? Сенің жақын досың қандай, жазып бер дейді. Мысал ретінде жазым. My best friend is great. Her name is Katrina. Менің досым сондай керемет. Оның есімі Katrina дейді. And she is clever and funny. Ол сондай ақылды және көңілді дейді. Sometimes she is noisy, but usually she is a quiet person. Ол кейде сондай шулы болып кетеді дейді. Бірақ әдетте ол сондай тыныш адам дейді. We do everything together. Біз онымен бірге барлығын жасаймыз дейді. Өздерің достарыңның есімін өзгертіп, қандай екендерін өзгертіп жазсаңдар болады. Сонымен оқушылар, бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.